Ассалаумағалейкум, Керек арнасының көрермендері. Адамдарды ғайбат айтуға не нәрсе итермелейді? Абдусамат Қасым. Мамандардың айтуынша, кісіні ғайбат айтуға итермелейтін бірнеше себептер бар. Соның бір қатары мынадай. Ең алдымен жек көрушілік. Әлде кімді жек көрген кісі, оның артынан жаман сөздерді ғана айтуға дайын тұрады. Екінші, ашу оза. Ашу адамды өзгенің артынан ауыр сөздер айтуға итермелейді. Үшінші, эгоизм. Өзімшіл адам өзгені орынсыз сыңай отырып, өзін дәріптегісі келеді. Төртінші, қызғаншақтық пен көреалмаушылық. Көреалмаушылыққа бой алдырған кісі қызғанып жүрген адамның үнемі кем тұстарын аңдып, кемшіліктерін елге жайғысы келіп тұрады. Бесінші, жаман ой. Кей жағдайларда адамға жаман ойлар келеді. Әлде кімнің оның артынан жаман сөздер айтып жүруі ықтимал деген ойлар мазалауы мүмкін. Осы ойдың нәтижесінде ол да оны жамандау арқылы кегін алғысы келеді. Ол жағдайда жаман ойдан өзін аулақ ұстап дініміз үйреткен хусни зан, яғни жақсы ой принципін негізге алуы шарт. Алтыншы, орта. Әр кімнің кем тұстарын сөз етіп, ғайбат айтудан ләззат алатын топ арасында отырған адам, ерекшеленбейін деген оймен айтылып отырған ғайбатқа өзін кіріптар етуі мүмкін. Осы айтқандарымыздан мынадай қорытындыға келуге болады. Жаман қылық тек жаман қылықты ғана тудырады. Ендеше, бойымызды жаман қылықтардан мейлінше тазартып, жаман ойларға ерік бермеуіміз тиіс. Бұған қалай қол жеткіземіз дейтін болсаңыз, әрбір мұсылман өзін үнемі бақылауда ұстап, ішкі жан дүниесін тәрбиелеп жүрсе, жаман қылықтардан арылу қиынға соқпас деген пікірдеміз.